Алтын балта ертегісі. Ертеде бай мен кедей көрші болыпты. Кедей диірменге барғанда байдың балтасын сұрап алады. Бір күні кедей диірменге барып, байдың балтасын суға түсіріп алады. Ол диірменшіге: «Балтамды алып берші» дейді. Диірменші қолын диірменге салып, бір алтын балтаны алып шығады. Ол кедейден: «Мынау ма сенің балтаң?» деп сұрайды. Кедей: «Жоқ, бұл менің балтам емес» дейді. Диірменші екінші рет қолын салып, күміс балтаны алып шығады. «Мынау ма сенің балтаң?» дейді. Кедей тағы да: «Жоқ, бұл менің балтам емес» дейді. Үшінші рет қолын салғанда диірменші ағаш балтаны алып шығады. «Мынау ма сенің балтаң?» деп сұрағанда кедей: «Иә, осы менің балтам» дейді. Сонда диірменші: «Пейілің таза адам екенсің. Сондықтан мына алтын балтаны да ал» дейді. Кедей үйіне барып болған оқиғаны айтып береді. Бай оның сөзін тыңдап, барлығын қайталап істемек болады. Ол да балтасын суға тастайды да диірменшіге: «Балтамды алып бер» дейді. Диірменші алтын балтаны алып шығады. «Мынау ма сенің балтаң?» деп сұрағанда бай: «Иә, бұл менің балтам» деп өтірік айтады. Сонда диірменші: «Өтірік айтпа, бұл сенің балтаң емес» деп тек өзінің ағаш балтасын ғана береді.